Ақтауда қандала улаймын деп екі баланың өліміне себепші болған тұрғын сотталды. 3 айға созылған шулы іс ақыры аяқталып, кінәлі жауапқа тартылды. 1976 жылы туған пәтер иесі 5 жылға бас бостандығынан айырылды. Өңірдегі тілші жалғастырсын. Келеңші жағдай былтыр қазан айында болған. 48 жастағы әйел үйін қандалаға қарсы дәрімен улап, көршілеріне ескертпестен кетіп қалған. Белгісіз химиялық препараттан бөлінген аммиак жоғары қабаттағы пәтерге тарап, салдарынан көрші үйдің 10 айлық және 2 жасар баласы көз жұмған еді. Қылмыстық кодексінің 304-ші бабы 3-ші бөлігімен кінәлі деп танылып болған осы бап бойынша 5 жыл мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалсын. Жазасын қылмыстық кодексінің 46-ші бабы 5-ші бөлігі 1-ші тармағына сәйкес қылмыстық атқару жүйесінің қауіпсіздігі барынша төмен мекемелерінде өтеу белгіленсін. Құқықтық шарасы ретінде қолданылған үй қамақ бұзылсын, сол залынан қамауға алынсын. Әйел сот салынан бірден қамауға алынды. Оған үкім жарияланған күннен бастап 15 тәулік ішінде апелляциялық шағым түсіруге құқылы екені ескертілді. Жәбірленуші мен процестік шығын үшін мемлекет пайдасына 2 миллион теңгедей өндірілетін болды. Сот отырысына марқұм болған балалардың әкесі онлайн қатысты. Бүгінгі айдың 18-індегі сот шешімімен мені толыққанды қанағаттандырды. Ешқандай арыз шағым жоқ. Енді бүгінгі соттың отырысына қатыса алмадым, бірақ қатысқанда онлайн түрде жүйеде қатыстым. Енді біреуге жамандық, қиянат, артық зат не айта алмаймын. Енді бәрімізге де оңай емес. Сотқа, сотталушыға да ешқандай арыз шағым жоқ. Сот өз жүйесіне жетіп, өз мәресіне бүгін сол үкіміне келісемін. Айта кетейік, тексеріс жүргізген санитар маманда дезинфекция жасалған баспана ішінен 39 химиялық таблетка тапқан еді. Сотталушы жәндік уын Алматының қара базарынан алған. Ақтаудың санитарлық эпидемиологиялық станция қызметкерлері пәтерді өз бетінше улауға болмайтынын, тек арнайы мамандар қызметіне жүгіну керек екенін ескертеді. Жазира Қуанышбекқызы, Мұқағали Нұрдәулет, Алматы телеарнасы, Ақтау.